Жуырда ғана Орда тобының солисті Дастан Оразбеков «Көк аспан» атты әнін таспалағалы жатқанын айтқан едік. Ал оған дейін әнші тыңдармандарын тың туындысымен қуантып қойды. Жар сөзімде ай шалған жоқ, айтылмай сөзім қалған жоқ. Аталмыш әннің аты «Сүйген жар». Оны Дастан нағашыларынан алыпты. «Көк аспаннан кейін үш ән жазылған болатын. Соның бірі менің нағаш апам мен нағаш атамның әні». Бұл әнін жарыққа шығарған Оразбеков биыл үнтаспасында ел назарына ұсынбақ. Нақты осы жылы мен үнтаспаға тоқталам, өйткені бірақ ол жылдың соңына қарай қорытындылап береміз. Алайда үнтаспаға енетін әндері әзірге толық емес, бірақ биыл толықтырмақ. Сондықтан да жылдың аяғына дейін тағы да бір 10 шақты ән жазамыз ғой деген ойдамын. Сол 20 әннің ішінен күйтабақшаға енетін әндерді таңдап саламыз. Бұл сөзіне қарағанда Дастан біраз ән дайындап жатқан секілді. Ендеше күтіңіздер.